Жалғастырамыз. Жатақхана мәселесі соңғы уақытта жастардың бас ауыртар басты проблемасына айналып отыр. Жол жүру билеттерінің жоқтығы дипломды жастардың жұмысы жүруде өзектілігін жойған жоқ. Осы және өзгеде проблемалардың шешілу жолдарына үңілген белсенді жастар Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде бас қосты. Облысымызда 10-нан астам жоғарғы оқу орындары бар болса, колледждерде білім алушылардың қатары одан да көп. Барлығындағы ортақ мәселе ол жатақхана жыры. Сондай-ақ Шымкентте жол жүру билеттерін шығарса деген ұсыныста айтылып қалды жастар тарапынан. Алғашқы отырыста талқыланған проблемаларды облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасының мамандары алдағы уақытта ескерусіз қалмайтынын айтты.